Сабақта сіздермен бірге Фибоначчи структурасын тартуды үйренетін боламыз. Жалпы бізге ол анализге тоже өте қатты көмегін беретін структурный линиялар болып табылады. Сондықтан Фибоначчи структурасының бірнеше түрі бар. Бірақ мен сіздерге қазір осы Фибоначчи структурасының өзін таныстырып, оның настройкаларын көрсетіп, именно поглашениеге тартуды үйренетін боламыз. Егер де сіздерде мынандай инструменттерді қосып алған болсаңыздар, осының ішінде мінекей мынау бізде Фибоначчи фиб ретрокамент деп тұрады, яғни Фибоначчи линиясы деп тұр. Не болмаса мына настройкадағы инструмент бөліміне барасыздар, осы жерде фиб ретрокамент деп тұр. Осының жанына звездочка бассаңыздар, сіздерде мына жерде пайда болады. Осыны аламыз да, мінекей біз поглашениеге тартуды үйренетін боламыз. Поглашение дегенімізді білесіздер, мінекей мына жерде бізде қызыл свечаны жасыл свеча толықтай денесімен жұтып тұр. Осыны біз поглашение деп айтатын боламыз, яғни лонгқа қарай поглашение. Қызыл свечаны жасыл свеча денесімен жұтып тұр. Сіздерге толық көрсету үшін индикаторды алып тастайын. Мінекей, енді қараңыздар, біз поглашениені қалай тартамыз? Фибоначчиді қалай тартамыз? Фибоначчи өзі осындай структуралардан тұрады. Мінекей 0, 0,5, 0,6, 0,7, 1, 16, 18, 26, 18 және 36, 18 деген линиялардан тұрады. Енді қараңыздар, 0 деген таныстырып өтейін алдымен Фибоначчи сіздерге. 0 дегеніміз бұл жасыл зона. Бұл жерде сатушылар бағаның арзан кезі, яғни дискаунт зона деп айтамыз. Дискаунт зона. Екінші 0,5 пен 0,6 осы жерден жаңағы арзан бағада сатып алатындарды келісім жүргізетін жер. Яғни бағаны келісім жүргізеді. Одан кейін бағаға келіскен зона мына жерде, келіскен зона уже ары қарай бастау алып жүретін зоналар мінекей. Мына 0,786 деген зонаны толықтай денесімен келіп, свеча мына дискаунт қараңыздар. Дискаунт зонадан арзан баға болып тұрған кезде мына 0,5-0,6 деген ортасындағы зонада бағаға келісіп, ары қарай уже дальше осы бағаны тұрақтандырып, ары қарай жүріп денесімен қиып өткен кезде 0,7-0,1 деген зонаны, значит біздің мынау премиум зонамыз. Біз осы жерде табыс табатын зона. Яғни мына көк зонаны біз голден немесе премиум зона деп айтамыз. Осы зонада біздің табыс табатымыз. Яғни мына жерден біз сделка ашамыз. Осы жерден сделка ашып, мына жерге дейін бірінші take profit ұстайтын боламыз. Take profit 1 дегеніміз ол біздің жеткіміз келген бағамыз. Осы жерден take profit 1 ұстаймыз. Ереже бойынша, жалпы Фибоначчи ережесі бойынша take profit 1, яғни golden зонаны 100% орындайды. Екінші мына қызыл зонамызды 70% орындайды деген сөз бар. Яғни ол мына жерге мынаны көк зонаны келесі көк зонаны денесімен қиып өткен жағдайда ол кем деген кезде мынаның жартысына дейін келіп бере алады. Одан ары қарай денесімен қиып өтетін болса уже осы жартысын, мына екінші 26-18 деген бағаға дейін келіп бере алады. То есть зонаға дейін келіп бере алады. Оны ары қарайда денесімен қиып өтетін болса, бізде үшінші take profitімізді орындайды. Яғни Фибоначчи дегеніміз осы. Енді қараңыздар, осы Фибоначчиді поглашениеге қалай тартамыз? Біз мына жерден поглашение іздейтін боламыз. Поглашение іздейміз. Бізде қарасаңыздар, мінекей қызыл свечаны жасыл свеча денесімен жұтып тұр. Осыны көріп тұрғаннан кейін, бізде мына екі жүріс жоқ болса, уже біз поглашениені көрдік, минуттарымыз бітті. Мынау қазір мысалы 30 минуттықта. Енді 15 минуттықты да көрейік. 15 минутта да мінекей поглашение шығып тұр. 5 минуттықтан көрейік. 5 минутта қалай болып тұр екен? 5 минутта да мінекей поглашение шығып тұр мына жерде. Енді біз осы 15 минуттыққа алып барамыз. 15 минуттықта, яғни жұтылған свечаның мынаны қараңыздар, мынаны жалпы Фибоначчиді егер біз шортқа деп тартатын болсақ, дәл осылай тартамыз, яғни төменге қарай кетіп бара жатқанда. Ал егер лонгқа деп, байға деп тартатын болсақ, дәл осылай тартамыз. Бізде қазір қызыл свечаны жасыл жұтып тұрғаннан кейін біздің жүрісіміз, яғни рыноктың жүрісі ол лонгқа кетіп жатыр. Сондықтан біз
мына қызыл жұтылған свечаның фитилінен жұтқан свечаның мынау болып тұр ғой бізде жасыл, осының денесіне дейін тартатын боламыз, яғни осының үстінде. Сонда біздің мінекей мына 1 деген зонадан денесімен өтіп, бірінші take profitімізді орындап, біз айтқандай екінші зонамыздың ортасына дейін келіп берген. Мінекей ары қарай бізде мына 5 минуттықта, 1 минуттықта қарасақ, осылай откат алып жатыр, көрдіңіздер ма? Мінекей откат алып, яғни сопротивление зонасына келіп, ары қарай құлайын деп тұр. Мінекей осыны біз Фибоначчи тарту деп айтамыз. Және біз бұл лонг позициясына тартқан Фибоначчи, енді шорт позициясына тартқан Фибоначчиді көрейік. Мына жерде қарасаңыздар, мінекей жас свечаны қызыл свеча денесімен жұтып тұр. Енді осыған тартатын болсақ, біз мынаны терісінен айналдырып, жұтылған свечаның фитилінен жұтқан свечаның денесіне дейін Z зонасын алып барамыз, яғни 1-ді. 0-ден 1-ді осы зонаға дейін тартамыз мінекей. Осылай тартамыз, сонда біздің take profit 1-ді golden зонамызды орындап берген, екінші take profit орындап берген, және үшінші take profit'тің кішкене өтіп фитилімен барып келген деп айтамыз мінекей. Мына жерге дейін келіп берген. Ары қарай поддержка алып, біздің бағытымыз лонг позицияға ауысқан, мына жерде 15 минуттық таймфреймді егер алып ашып қарайтын болсақ. Дәл осылай біз Фибоначчиді тарту осылай. Егер де Фибоначчи сіздерде настройкасы дәл осылай тұрмаған болса, мен қазір сіздерге көрсетейін настройкасын. Настройкасы сіздерде дәл осылай тұру керек. Мына линияның үстіне барасыздар да, мышқаның оң жағына барып, мына мінекей мынаны жоғары қояйын, мінекей мышқаның оң жағына барасыздар, бассаңыздар, сіздерде сеттинг немесе настройка деп тұр. Настройкаға барып, мінекей осы зоналарды қосып аласыздар. Дәл менікіндей 0, 0618, 1, 2618, 05, 0786, 1618, 36, 18 деген мінекей мына түстермен бірге қойып аласыздар. Осы сабақты көріп, маған поглашение іздеп, мінекей арт жақтағы тарихқа қарап поглашениелер іздеп жіберіңіздер.